Сәлем достар, сіздермен бірге Жанат. Бүгін біз сіздермен осындай әдемі биік болып шығатын бисквитный торт жасайтын боламыз. Қалауларыңыз бойынша әсемдесеңіздер болады. Кейін ең алдымен біз бисквит үшін бүкіл ыдысымыз құрғақ болу керек. Бірде-бір су тиіп кетпеу керек ыдыстарымызға, және 2 ыдысты алып жұмыртқаның ағы мен сарысын бөлеміз. Ағын салатын ыдысыңыз биікте узкий дейді ғой, болу керек. Және ағына сарысының бір тамшысы болса да тиіп кетпеу керек. Әйтпесе бисквитіңіз көтерілмей қалады. Осылай барлық жұмыртқамыздың ағы мен сарысын бір-біріне бөліп алып шығамыз. Болғаннан соң дайындап қойған қантымыздың жартысын сарысына саламыз, жартысын алып қоямыз. Қазір ағына бөлек-бөлек салып отыратын боламыз. Пока что жұмыртқаның сарысын бөліп алып қойыңыздар. Одан соң ағын взбивать етіп бастаймыз. Тағы да қайталап айтамын. Бұл үшін ыдыстарымыздың барлығы құп-құрғақ болуы қажет. Осылай взбивать етіп бастаймыз. Ағы көпірши бастаған кезде үстіне қантты бөліп осылай порция-порциямен саламыз. Барлық қантты салып болғаннан кейін әрі қарай взбивать етеміз. Алғашқыда төмен жылдамдықпен, одан соң жылдамдығын арттырып отырып, осындай консистенциясы тұрақты пенка пайда болғанға дейін, яғни бұл меренгі деп аталынады. Осындай ұстаған кезде ағып кетпеу керек мұны. Және төңкерген кезде даже орнынан қозғалмау керек. Ақпақ түгілін көрдіңіздер, осылай вообще орнынан қозғалмау керек. Біздің меренгамыз дайын деген сөз. Енді әрі қарай жұмыртқаның сарысымен бағана бөліп қойған қантымызды взбивать етеміз миксермен. Мұнда тоже төмен жылдамдықтан бастайсыздар, жаймендеп көтеріп орталы жылдамдыққа дейін апарсаңыздар болады. Мұнда массамыз 2 еселеніп, осындай ақ түске жеткенге дейін миксерлейміз. Примерно 2-3 минут қажет. Одан соң үстіне ұнды порциялап осылай саламыз. Бұл бисквит өте жылдам дайындалады. Осылай порциялап салып отырамыз. Жан-жағындағы шашырап кеткен ұнды қосуды ұмытпаңыздар. Барлық ұнымызды салып болғаннан кейін осындай қамыр болып шығады. Қасықпен жан-жағын алып аламыз. Және міне осылайынан үстіне бағана дайындап қойған меренгамыздың 3 қасығын алдымен салып, бұл қамырымызды кішкене сұйылту үшін қажет. Бұл кезде білесіздер, жұмыртқаның ағын қосып бастаған кезде меренганы мүлдем үстінен баспау қажет қамырдың, себебі ортасынан ауалары шығып отырып қалады бисквитіміз кейін. Ал бұл бастапқы 3 қасығын қосқанда үстінен баса берсеңіздер болады. Ең бастысы қамырымызды кішкене қоймалжың түрге келтіріп алуымыз керек, кішкене сұйылтып. Болғаннан кейін бір текті масса пайда болғаннан кейін қалған меренгіміздің барлығын үстіне қосып шығамыз қамырымыздың. Бұл кезде енді ең басты қағида, үстінен қамырдың баспауымыз қажет мүлдем. Яғни астынан үстіне айналдырып отырамыз. Астынан үстіне араластырасыздар. Міндетті түрде. Хаотично да араластыруға болмайды. Осылай барлық массамыз бір-біріне сіңісіп, бір текті жағдайға жеткенге дейін араластырасыздар. Астында қою қоспалар қалып қоймау керек. Бағана ұнды қоспайы. Осылайынан бір текті тесті шығу керек бізге, мені көріп тұрсыздар. Сұйықтығы сұйық емес, қою емес. Одан соң кольцамызды дайындаймыз. Яғни мен кольца пайдаландым. Ол үшін асты жоқ, көріп тұрсыздар. Фольганы осылай жыртып дайындап аламыз. Сіздер жай ғана кәдімгі формаға салсаңыздар да болады, өздеріңіз білесіздер. Табаның ішіне ештеңе жағудың қажеті жоқ. Форманың астына міндетті түрде бірақ пергамент қағазын төсейсіздер. Мұнда менде кольца 22 сантиметр пайдаланып алдым. Бұл кольца раздвижной. Осылай ішіне дайын болған тестімізді саламыз. Кольцаның астына міндетті түрде таба қоясыздар, себебі тесті жарып шығуы мүмкін фольганы. Осылайынан салып, 180 градуста 30 минут, 35 минут пісіреміз. 30 минутсыз ешқашан ашпайсыздар пештің аузын. Оны осылай бетін текстеп алыңыздар міндетті түрде. Бұл торттың қазір асты болады. Яғни осылай салып, 30 минуттан кейін ашып бір тексересіздер шпажкамен.
Ол кезде міне осындай шпажкаға ештеңе жабыспаса, біздің бисквитіміз дайын деген сөз. Одан соң 10 минут міндетті түрде пештің ішінде қалады бисквит. 10 минуттан кейін барып аласыздар. Өшірілген пеште 10 минут қалады, тағы да айтамын. Осылай дайын болған бисквитті жан-жағын кесіп алып, формадан аламыз. Тез алынады. Мұнда кескеніміз бисквитті құртып алмас үшін, көріп тұрсыздар, тез алынады. Осындай әдемі биік бисквит дайын болады бізде. Одан соң бисквитке пропитка дайындаймыз. Бисквитімізді салқындау жерге қойып қоямыз. Су керек полный. Пропиткаға суымызды, қантымызды салып, жоғарғы отқа қоямыз плитаға. Қантымыз барлық ергенге дейін тұрады бұл пропитка. Бұл ең классикалық базовый пропитка болып табылады. Если ванильный жасағыңыз келсе, ванилин қоссаңыз болады. Лимонный жасағыңыз келсе, лимонның соғын қоссаңыз болады, өзіңіз білесіз. Осының үстіне бұл менде классикалық пропитка. Ол екеуін суытып қоямыз, яғни пропиткамызды и бисквитімізді. Олар суып жатқанда уже біз крем дайындаймыз. Бұл кремнің жасалу жолы барлығы менде ссылкасын қалдырып кетемін, бар. Клейгеймен жұмыстың қағидалары. Осылай клейгейіміз міндетті түрде салқын болу керек. Взбивать етіп бастағанда үстіне сахарный пудрамыз саламыз, одан кейін сүзбелі ірімшігімізді салып, төмен жылдамдықта взбивать етіп бастаймыз. Тағы да айтам, клейгейіміз міндетті түрде жаңа ғана тоңазытқыштан алынған болу қажет. Осылай взбивать етеміз. Шамамен 10 минуттай уақыт керек болады. Төмен жылдамдықта 3 минут, одан кейін бір жылдамдық қосып 3 минут, солай 10 минуттай взбивать етесіздер. Тұрақты масса пайда болғанға дейін. Бағана меренгіні көрсеттім ғой, сол сияқты төңкерген кезде түспеу керек. Қолыңызға алған кезде ешқандай ақпау керек. Міне көріп тұрсыздар, осындай масса пайда болу қажет. Бұл біздің креміміз дайын деген сөз. Енді кондитерлік мешокқа салып аламыз кремімізді. Бұл қазір торттың ішіне кететін крем, ал оформлениеге басқа крем дайындайсыздар. Осылайынан кондитерлік мешогымызға салып аламыз. Бұл бисквитный торт құрғақ емес, пропитканың арқасында бисквиті өте нәзік болып шығады, кремнің арқасында сондай әдемі торт болып шығады. Осылай ауасын шығарып аласыздар кремнің ішіндегі, және суып тұрған уже бисквитімізді осылай кесе бастаймыз. Алдымен пышақты қатты батырмай, ұшымен ғана осылайынан сызып аласыздар. Примерно қанша биіктікте, барлық продольный торт бисквиттің бойына. Бұл бисквитті мен 4-ке бөлдім, сондықтан осындай биіктікте кесіп шығамын. Сызып болғаннан кейін пышақпен жәймендеп қалыңдығын уже кесе бастайсыздар. Осылайынан. Тағы да айтамын, бисквитті ешқашан пісіп бола салысымен пештен алмайсыздар. Минимум 10 минут пештің ішінде өзінің градусынан салқындап тұру керек. Сосын барып аласыздар, әйтпесе көтерілген бисквитіңіз отырып қалады. Міне осылайынан ішіне кіргізіп пышақпен кесіп шығамыз. Көріп тұрсыздар, осындай воздушный әдемі бисквит болып шығады. Міне дәл осылай тағы да 3 рет кесіп, осылай 4-ке бөліп аламыз бисквитімізді. Бөліп алғаннан кейін енді пропиткамызды құя бастаймыз, сиробымызды. Мұнда барлық бисквитке осылайынан айналдырып құйып шығасыздар. Бұндағы қағида, бисквит пен пропитканың температурасы сәйкес болу керек, яғни екеуі де бөлме температурасында салқындаған болу керек. Осылайынан 4 коржымызға да құйып шығамыз. Одан соң 1 сағатқа минимум қойып қоясыздар. Пропитка сіңу үшін бір түнге қойсаңыздар тіптен жақсы. Мен обычно бір түнге қойып қоямын. Яғни тортты дайындаудан бір күн бұрын осылай пропитка жасатып қоямын. Одан соң кольцамызды жинайтын алып, егер кольца жоқ болса ештеңе етпейді, главный тегіс қылып жинасаңыз болды. Астына крем жағып, осылайынан бірінші коржымызды саламыз. Одан соң үстіне кремімізді салып шығамыз осылайынан. Барлық деңгейге бірдей болу үшін осы кондитерлік мешокпен құйған ыңғайлы. Осылай салып болып, оны тегістейміз. Барлық жерде бірдей биіктікте болу үшін, крем кескен кезде өте әдемі болып тұрады.
және жегенде де бір жерінде көп, бір жерінде аз болып тұрмайды креміміз. Осылай барлық слойдың ішіне кремді салып шығамыз. Соңғы слойымыз бұл, 4-ші бисквитіміз. Осылай қалған кремді соңғы жағып, бұл креммен де отыру керек, яғни 4-5 сағат тұру керек. Себебі если осылай қазір оформление жасасаңыз, креміңіз быт-шыт шығып кетеді, өйткені бисквит отыру керек креммен. Осылай пищевой пленкамен орап, 4-5 сағатқа қойып қоямыз салқын жерге. Ал мынау бізге тегістеуге арналған крем. Бұл кремнің ссылкасын төменде қалдырып кетемін, немесе жоғарыдан өтіп қарасаңыздар болады. Бұл кремге мен қара түс қостым, сұр торт шығу үшін. 4-5 сағат тұрған тортымызды енді әсемдейміз. Сіздер өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша әсемдесеңіздер болады. Мен бұл тортты жолдасымның туылған күніне әсемдеген болатынмын. Осылай тегістеуге арналған кремді барлық торттың жиегіне жағып шығамыз, және қалғанын төбесіне салып шығасыздар. Одан соң шпательмен осылай тегістеп шығамыз. Шпательдің биіктігі, қыры 90 градус болып тұру керек тортқа. Сол кезде теп-тегіс торт шығады. Сіздерде тегіс болғанша істей беріңіздер. Бір істегеннен теп-тегіс шықпаса уайымдамаймыз, ол опытпен келеді. Осыдан кейін өздеріңіз қалауларыңыз бойынша әсемдейсіздер. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Лайк басып, комментарий жазып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.